Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен шоколадный кремнің рецептісімен бөлісемін. Ең алдымен сливкиді ысытып, шоколадтың үстіне құйып, бірге біркелкі болғанша араластырамыз. Бетін пищевой пленкамен жауып, кем дегенде 3 сағатқа холодильникке қойып қоямыз. Содан соң үстіне сливки, творожный сыр қосып, жақсылап крем болғанша миксерлейміз. Осымен өте оңай, дәмді болып шығатын шоколадный крем дайын болды. Егер менің видеом пайдалы болса, міндетті түрде арнама тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сіздермен болған Нұрсұлу, видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.